Сізді түсіріп жатыр видеоға. Әдемі етіп. Ал, не деймін? Басқа жаққа қарай. Жаңа жыл, жаңа Сіз жыл. түсіресіз ба? Ойбай, білмей жатырмын. Жаңа жыл құт береке болсын. Денсаулық болсын, бала шаға аман есен болып, 23-ші жыл жақсы ат болсын. Қоян жылы секіріп секіріп шауып жүре беріңдер. Дендерің сау болсын, ойнап күліп шапқылап жүре берейік. Алла акбар. Әумин. Вообще, сіз де айтып жіберсеңіз. Ал, әпкесі. Ал, айбыға түсірсейші. Апаны түсірдің ғой. Ал, өшір жаусы, келе жаусы. Түсір. Түсіре берсін, түсіре берсін, зиян жоқ. Апа, мына бауырларым, келіндеріміз, бәрі мынау аттап басып келген жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Мына қоян жылы бірінші байлық денсаулық дейді ғой, дендеріңіз сау болсын, анашым, аман болыңыз, ортамызда шауып ойнап күліп жүре беріңіз. Осылардың рахатын көріңіз, жақсылығын көріңіз. Қоян жылы тек қана мерекелі берекелі болсын. Әрбір шаңыраққа шаттық, қуаныш әкелсін. Ойлаған арман мақсаттарың орындала берсін. Мынау келіндер босанайын деп жатқандар немере көрсін, қыздары, ұлдары өсіп келе жатқандар құдай қаласа құтты орын тауып, жақсы күйеу балдар, келіндер келсін. Мына кішкентайларымыз аман болсын. Осындай ауызбіршілік болсын. Үлкен дастарханда жақсылықта бас қосып, аман есен сіз біздесіп жүре берейік. Бұл жалғанда бәріміз де мәңгілік емеспіз, сондықтан сыйластық болсын, ауызбіршілік болсын. Ауызбіршілігіміз артып, анашымыз аман болып, ортамызда өстіп шауып күліп, сіз біздесіп жүре берейік. Сол бар жақсылық тілеймін. Дендеріңіз сау болсын. Ой, Сәкен, рахмет. сіз де айтсаңызшы, өлген Сәкен. Далада немен? Сәкен, білмеймін, а Новый год қашан еді ғой? Арқалым сөйле. Сейчас Сейіт айтсын, жазсын, сейчас. сөйле. Ал, не дейміз, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Біріншіден, мына 2023 жылы жаңа жыл келді ғой, құда қаласа. Мына дастархан жақсылыққа жайсын. Не дейміз, тойға келе берейік, апа, денсаулығыңыз зор болсын, құда қаласа. 100 жасаңыз, немере шөпшек, шөбере, немене көріңіз. Осындай әр уақытта сіздің осы дастарханыңызға келіп, ойнап күліп, тойлап кете берейік әр уақытта. Ал мынау не дейміз, келін, құда қаласа, немере сүйіп, құда қаласа, соның рахатын көріңдер. Әр уақытта Клара екеуің бір жаста қартайыңдар, дастархандарың жақсылыққа жайылсын әр уақытта. Денсаулық болсын, дастархан басында кездесіп, ойнап күліп жүре берейік. Рахманға айтамыз, мынау құда қаласа баланы үйлендіріп, қызды құтты ұяға қондырып, құда қаласа, жақсы қызметке қыздар өздерінің орындарын тауып, сіздер мына сен солардың рахаттарын көріңдер, Айгүл екеуің. Не дейміз, 2020 жылы бізге табысты, бақытты, денсаулығымыз зор болып, ойнап күліп жүре берейік. Ой, рахмет, айтқаныңыз келсін. Ау. Ғалымжан ата. Енді Михаил оқуды бітіреді ғой, құда Тілек қаласа. айтасыз.